Мемлекеттік қызмет көрсететін Степногорск ветсервис мекемесінің жұмысы негізінен ауыл шаруашылығы, оның ішінде мал шаруашылығына тікелей байланысты. Мұндағы мамандар ірі және ұсақ қара мал басына екпе жасап, үй жануарларында кездесетін аурулардың алдын алу мақсатында жұмыс жасайды. Көктемгі жұмыстарымыз басталды. Қан алып, екпе жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазіргі күнде алда да әлі жұмыстар бар. Соның ішінде енді мына екпе жұмыстары, қазіргі жәнеден ауру шығып жатыр біздегі надулярный дерматит деген, оған міне осы жоғарыда вакцина келді. Соның бәрін егіп, сол өзіміздің жоспар бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Бруцеллезге диагностикалық зерттеу, соның ішінде барлық ауыл шаруашылық жануарларына қан сынамаларын алу жылына екі рет, көктемде және күзде жүргізіледі. Бұл турасында мәлімдеген мамандар, біздің аймақта ауыл шаруашылық жануарларына сібір жарасы, эмфиземалы карбункул, құтыру секілді ауруларына қарсы екпелер жасалатынды алға тартуда. Мамандардың ақпаратына сай, биылғы жылы жалпы саны 17450 ірі қара мал басын, оның ішінде көктем айларында 10850 ірі қара малдардан қан талдауы алыну жоспарланған. Бүгінде жұмыстардың 50%-ға жуығы орындалып отырса керек. Мұнымен қоса 2019 жылға жоспарланған 22450 ұсақ малдардың 14000-ға жуығын наурыз маусым аралығында қамту көзделіп отыр. Қазіргі таңда 4000-нан астам ұсақ малдардан қан талдауы алынған. Сонымен бірге Степногорск ветсервис ұйымы қаңғыбас иттерді алып, оларды жою бағытында қызметтер атқаратын болса керек. Бос жүрген иттер, иесіз иттер, олар қаңғыбас иттер ғой енді. Оларды енді біз ұстап, оларды жоямыз. Ал енді иелері бар иттерді, ол міндетті түрде өздері келіп, межеге келсе, біз өзіміз егіп береміз. Бүгінгі таңда заман талабына сай цифрландыру жүйесі енгізілгендіктен үй жануарларын арнайы бірлендіру базасына енгізілу жұмыстарды кестеге сай орындалатын сыңайлы. Тағы бір айта кетерлігі, Степногорск ветсервис мамандары тарапынан өзге де жұқпалы аурулардың алдын алу мақсатында тиісті шаралар қолға алынған. Мұнда ұйым қызметкерлері ауыл тұрғындарына арнайы парақшалар таратып, сырттан келетін аурулардың қауіпі турасында мағлұматтар беретін көрінеді.